Бүгін сендерге жүзін мүлдем көрсетпей-ақ айына мыңдаған доллар тауып жатырмын деп мақтанатын сол YouTube арналардың артындағы шындықты айтып беремін. Жасанды интеллектпен жасалған бет көрсетпейтін арналардың 99%-ы неге құлайды? Неге олардың дәл осы 99%-ы алғашқы 6 айда бас тартып, бәрін тастап кетеді? Ал ең бастысы, сен сол суға батып бара жатқан 99%-дан бөлініп шығып, шынымен ақша табатын 1%-дің қатарына қалай кіресің? Соның бәрін бүгін бөлшектеп айтамын. Соңына дейін қарасаң, өзіңе дайын, нақты жоспар аласың. Бірден ашық айтайын достар, мен мұнда 1 айда бай боласың деп уәде беріп отырған жоқпын. Керісінше, мен тексерілген арналарға, нақты мысалдарға сүйеніп, бұл істе не жұмыс істейтінін, не жұмыс істемейтінін айтып беремін. Себебі интернет осындай уәделерге толы, ал шындық сәл басқашалау. Соны түсініп алсақ, сен бұл істе адаспайсың. Бет көрсетпейтін арналардың құлауының ең үлкен себебі не білесің бе? Адамдардың бұл істі отырған жерден тез байитын есік деп көруі. Сен де YouTube'дан немесе басқа жерлерде мынадай видеоларды көрген боларсың. Үлкен құпияны ашамын. Жасанды интеллектке дауыс жаздыр, видеоны құрастыр, міне саған 100 000 доллар. Құлаққа жағымды естіледі, солай ма? Бірақ достар, істің жөні олай емес. Бұл істен керемет ақша табуға болады. Бұл сенің негізгі кәсібіңе айналуы да мүмкін. Бірақ ол өкінішке қарай бір түнде болмайды. Жасанды интеллект әрине біздің жұмысымызды жеделдетті. Бірақ мынаны ұмытпауымыз керек. Кәдімгі дәстүрлі кәсіп сияқты. YouTube-қа видео жасауда уақытты, еңбекті, ал ең басты тұрақтылықты талап етеді. Мысал керек пе? Әлемдегі ең үлкен арнаның иесі мистер Бисттің өзі алғашқы жылдары өте баяу өсті. Яғни алғашқы 1000 жазылушыға жету үшін оған ең аз 4 жыл кетті. Бірнеше жыл яғни. Яғни алгоритмге үйренісіп, өз орнымызды тапқанша, уақытымыз да, ақшамыздың да бір белгілі бір мөлшері кетеді. Бұл қалыпты жағдай. Мен өз видеоларымда мынаған қатты мән берем. Сен де мән беруің керек. Жасанды интеллектпен өзің жасаған сол видео YouTube-та қарсы алдыңнан шықса, қарапайым көрермен ретінде оны өзің басынан аяғына шейін қарап шығар ма едің? Егер жауабың жоқ болса, алгоритм оны басқаларға қалай ұсынады деп күтесің? Алгоритм адам ұнатпайтын видеоны ешкімге таңбайды. Қарапайым. Жарайды, сапалы видео керек екенін түсіндік. Бірақ дәл осы жерде алдымызда 2 жол тұрады. Біріншісі, мәтін жазушыдан бастап монтаждаушыға дейін бәрін сырттан жалдайсың. Бұл әр видео саған мыңдаған теңге шығын келтіреді. Екіншісі, бәрін өзің жасайсың. Ал бәрін жалғыз көтеремін десең, бұл сені шаршатып, күйіп кетуге, яғни ағылшын тілінде burn out әкеледі. Видеоларды кешіктірсең, арнаң өспейді. Не өсуің баяулайды. Дәл осы жерде көмекке жасанды интеллект құралдары келеді. Бірінші 6-8 айда ақша табуға емес, сол құралдарды тиімді пайдаланып, сапалы контент жасауға шоғырлануымыз керек. Ал YouTube аналитикасын дұрыс оқысаң, алгоритмнің саған қандай контент жасау керек екенін сыбырлап тұрғанын сезесің. Енді сол құлдыраудың нақты себептеріне, яғни өлімшіл қателерге көшейік. Өлімшіл қате номер 1. Көп қаралым тең көп ақша деген жаңсақ ғой. Көп блогер неғұрлым көп қаралым болса, соғұрлым ақша табамын деп ойлайды. Бұл қате. YouTube саған қаралымың үшін тікелей ақша төлемейді. Ол сенің видеоңда көрсетілген жарнамалар үшін төлейді. Ал жарнама берушілер ақшасын кез келген жерге емес, төлеуге қауқары бар ынталы аудиторияны ұстауға жұмсайды. Мынаған назар аудар. Дәл сол 1 миллион қаралымды ермек көңіл көтеру арнасынан алсаң, қолыңа түсетін ақша саны шектеулі. Ал сол 1 миллион қаралымды қаржы немесе білім сияқты жоғары табысты нишадан алсаң, табысың 5 есе, тіпті 10 есе көп болуы мүмкін. Бір нәрсеге назар аударайын, еңбек бірдей, қаралым бірдей, бірақ табыс әртүрлі. Сондықтан түйін біреу, жоғарғы табысты нишаны таңда. Өлімшіл қате 2. Көрерменді ұстап тұра алмау, яғни retention. Дұрыс ниша таңдасаң да, бет көрсетпейтін арналардың көбі көрерменді экранда ұстап тұра алмайды, құлайды. Бұл көру ұзақтығын ағылшынша retention деп атаймыз. Ол 2 нәрсені шешеді. Алгоритм видеоңда қанша адамға ұсынады және сен ол қанша ақша табасың. Көрермен видеоға кіріп, бар жоғы 20 секунд көріп шығып кетсе, YouTube оған жарнама көрсетіп үлгермейді. Табысың төмен болады. Оның үстіне алгоритм бұны сапасыз контент деп белгілеп, видеоның жолын бірден кеседі. Сонда бет көрсетпейтін арналар мұнда қай жерден қателеседі? Олар адамдарды құрғақ энциклопедиялық ақпарат жаудырып жалықтырады. Ал қазіргі көрермен Netflix, Instagram үздіксіз сырғытып, зейіні шашырап кеткен аудитория. Видеоң қызықсыз болса, олар 1 секундта тұрмайды. Видеоларыңды нағыз туындыға айналдырып, адамдарды экранда жабыстырып қою үшін мына 4 критерийді міндетті түрде қолдан. Критерий 1. Құрғақ ақпарат бермейді. Құрғақ ақпарат жаудыруды тоғар. Қазақстаннан немесе әлемнен мысал келтіріп, контентіңді бояуланды.
қалдыр, визуаль қос. Себебі адамдар құрғақ ақпаратты ұмытады, ал сен оларға не сезіндірсең, оны ешқашан ұмытпайды. Критерий 2. Видеоны сериалдар сияқты құр. Әр минут сайын видеоға бір қызық қос. Жаңа оқиға, ойды төңкеретін жаңа AI құрал. Ең болмаса визуал, немесе музыка ауысуы болсын. Экрандағы динамика тоқтамауы керек. Критерий 3. Қызығушылық циклдарын жаса. Көрерменде алда не айтатыныңды тұспалдап, қарсы жақта қызығушылық қояды. Мұның ең қызығын кейінірек айтам деген сияқты ілмек таста. Критерий 4. Артық дүниенің бәрін кес. Монтаж жасағанда аяма. Видеоңа құн қоспайтын әр минутты, тіпті әр секундты алып таста. Яғни әр секунд видеода қалуға лайық болуы керек. Енді өлімшіл қате 3-шіге келейік, бренд кейпінің болмауы. Керемет монтаж жасап, жақсы AI дауыс қойсаң да, өзіңе бренд кейпін жасамасаң, сол құлап жатқан 99%-дің арасына түсу ықтималдығың өте жоғары. Егер видеоларының жаны болмаса, адамдар басады, көреді де 5 минуттан кейін арнаңнан атын да ұмытып қалады. YouTube нағыз ақшаны әкелетін видеоңды кездейсоқ көріп қалған аудитория емес, сенің жаңа видеоңды асыға күтіп отыратын адал аудитория. Бренд деген бұл тек логотип немесе әдемі баннер емес, бұл видеоларының адамға қалдыратын әсері. Көрермен видеоңды көріп болғанда, мынау мені түсінетін арна екен деуі керек. Менің бұл видеомда да дәл солай қарап отырсың деп үміттенем. Айтпақшы, сонда бет көрсетпейтін арнада бұл байланысты қалай құрамыз? Біріншісі, айқын концепт болсын. Арнаңды дүкен деп елестет, бір күні тамақ, келесі күні технология, тағы бір күні мүлдем басқа тақырып жүктеме. Адам арнаңа кіргенде не табатынын анық көруі керек. Қолтаңба стилің болсын. Екінші, монтаж ырғағың, қолданатын жасанды интеллект дауысыңның үні, өту эффекттерің, түс палитраң тек саған ғана тән болсын. Оларды басынан бекітіп стандартқа айналдыр. Сонда көрермен видеоңды көргенде алғашқы 3 секундта мынау сол арнаның видеосы дей алуы керек. Үшінші, эмоцияны қозғайды. Ақпарат қазір бәрінде бар. Ал сен адамға не сезіндіргің келеді? Шабыт беру ме, мотивация беру ме, әлде таңғалдыру ма? Соның бірін таңдап, видеоңды сол эмоцияның айналасында құр. Енді ең үлкен қате тек AdSense-ге мату, яғни байланып қалу. Міне істің ең маңызды тұсына келдік. Бет көрсетпейтін арналар жасайтын ең үлкен қате, әрі ақша таппауының басты себептерінің бірі тек AdSense табысына шоғырлану. Жаңа ашылған арнаның монетизацияға қосылуы айлар алуы мүмкін. Ал осы уақытта тиын таппаған контент жасаушы табиғи түрде белін шешіп тастап кетеді. Оның үстіне монетизация қосылғанның өзінде көп ақша табу үшін миллиондаған қаралым керек. Яғни AdSense сені байытпайды. Сонда 1% не істейді? Олар YouTube'ты жай ғана жарнама алаңы деп көрмейді. Оны клиент пен аудитория жинайтын құрал деп көреді. AdSense оларда тек бонус табыс. Және олар бірінші видеодан ақ әртүрлі табыс есіктерін ашады. Сол есіктерді қалай ашамыз? Біріншісі, серіктестік, affiliate. Видеоңда қолданатын нишаңа сай AI немесе бағдарлама құралдарының сілтемесін видеоңның астына қойып табыс табасыз. Адам сенің сілтемең арқылы сол сайтқа тіркелсе, саған белгілі бір комиссия түседі. Көптеген жасанды интеллект құралдарының осындай серіктестік бағдарламасы бар. Менің видеоларымның астында бұндай аффилиаттер жоқ. Өйткені маған бірнеше осындай аффилиаттер келді, ұсыныстар, бірақ барлығын отказ жасадым. Өйткені бұл жерде байқайтын нәрсеміз бар. Кейбір жерде мошенниктер де бар. Оны абайлаңыздар. Екінші, цифрлық өнім. Адамдарға керек электронды кітап дайын жасанды интеллект промпттар жасап, оларды әртүрлі платформаларда сатуға болады. Осылай сатылым жасап, тұтас компанияға айналған арналар да бар. Үшінші, онлайн курстар. Арнаң өскен сайын өзің жетік меңгерген бір жасанды интеллект құралы бойынша толық курс жасап сата аласың. Яғни әрінің өзінің нишасына байланысты бір курсты жасап сата алады. Бұл саған салмақты табыс көзін әкеледі. Қысқасы достар, ақылды контент жасаушы тек видео жүктеп YouTube-тың ақша бергенін күтіп отырмайды. Ол өз жүйесін өзі құрады. Қорытындылайық, сол табысты 1%-дің қатарына кіргің келсе, күтуіңді дұрыс баптайсың. Жоғарғы табысты ниша таңдайсың. Көрерменді видеода ұстау өнерін үйренесің. Жасанды интеллектті көмекші ретінде пайдаланып, өз брендіңді тұрғызасың. Әрі табыс моделіңді әртараптандырасың. Бір нәрсені қосайын, қазақ тілінде бет көрсетпейтін жасанды интеллект арналары әлі жаңа. Яғни нарық әлі бос. Бұл сен үшін нағыз мүмкіндік. Ниша таңдау туралы бұған дейін де арнамда бөлек видео жасағанмын. Сол видеодағы нишаларды қарап шығып, өзіңе лайығын таңдай аласың. Видео пайдалы болса лайк бас, бұл арнаға көмектеседі. Ал қай қате сенің ең көп тоқтатып жүр? Комментке жаз, талқылайық. Келесі видеода кездескенше, Мәке блог YouTube'та дамудың жолын көрсететін арна.